Сіздер Білежеріміз бағдарламасын көріп отырсыздар. Сіздермен бірге оның жүргізушісі мен, Динара. Бүгінгі тыңдайтындарыңыз YouTube туралы қызықты деректер. Біздің қазір өмірімізде бейне көріністің орындайтын қызметі фотосуретпен бірдей есекте болады. Сол сәтті түсіріп алу, көңіл күйді жеткізу, және сөзбен бір тұтас көру. Ғаламтор мен бейне көрініс бізге қатынас, мәдениет және даму шекарасын ашты. Оқу жеңілдеді, сіздер еш кедергісіз өзіңізді қызықтыратын ақпаратты түсінікті және көрнекті түрде ала алатын болдыңыз. Ғаламторда бейнероликтің YouTube-қа дейін болғаны бізге мәлім, бірақ бейне баянды жүктеу, айырбастау және көру біраз қиындықтар туғызды. Мұнда YouTube командасы бұл мәселеге біраз шешімдермен келді. Небәрі кішкентай техникалық шеберлікпен қыруар ой арқылы тығырықтан шықты. Бейне көрініс жүктеушілер еш қиындықсыз әрекет жасай алатын болды. Өздерінің роликтерін олар негізгі сөзбен белгілеп қояды. Көрермендер плеерді пайдалану керек еді. Қазір ол оған мұқтаж емес. Себебі ол веб-параққа кіріктірілген және кез келген бейне баянды лезде орындап бере алады. Пайдаланушылар роликтерді негізгі сөз арқылы іздеп, сайт беттерінде пікірлермен бөлісіп, бағалап, контентке түсініктеме беріп отыратын мүмкіндік алды. Нәтижесінде танымал роликтер табиғи жолмен рейтингте жоғары позицияларға ие болды. YouTube құрушылардың үшеуі де Стив Шен, Чат Харли, Джавед Карим жобаны жаңадан бастағанда PayPal да жұмыс істеген. YouTube-тың домені қасиетті Валентин күні 14 ақпан 2005 жылы тіркелді. Америка құрама штатында YouTube-қа тіркелген 70% пайдаланушылардың жасы 20-ға дейінгі жастар. Егер YouTube Голливуд компаниясы болса, оның әр жетіде 60 мың жаңа фильм шығаруға мәліметі жеткілікті еді. YouTube-тағы барлық бейне көріністі көріп шығу үшін 1000 жылдай кетеді. Бірақ ол уақытқа дейін YouTube-қа салынған бейне көрініс саны миллиардтан асып кетеді. Бейне көрініс салудағы ең танымал категория музыка. Ондай бейне көріністердің 20% сақталады. Тарихта ең алғаш YouTube-қа салынған бейне көрініс «Мен зообақтамын» деп аталады. Оны YouTube-тың негізін қалаушы Джавед Карим 2005 жылы 23 сәуірде YouTube-қа енгізді. Күнделікті YouTube-тан 2 миллиардтан астам адам бейне көрініс көреді. YouTube сайтында Қытай солдаттарының Тибет монахтарын және тұрғындарын соққыға жыққан бейне көрінісі пайда болғанда, Қытай үкіметі 2009 жылы YouTube сайтына тосқауыл қойды. Сіз талай рет желілік маркетинг деген түсінікпен соқтығысқан боларсыз. Желілік маркетингте алғашқы көзқарас абстрактыл болып көрінеді. Бұл алғашқы көзқарас қана. 1980 жылдан бастап MLM айналасында шынайы серпіліс басталды. Мыңдаған компаниялар желілік маркетингті өз тауарларын нарыққа жылжыту мақсатында пайдалана бастады. Желілік сұрыпталымда алуан түрлі тауарлар сақтандыру полисі, тұрмыстық химиялық заттар, пластикалық карталар, әшекейлер, ыдыстар, компьютерлер, мини-тракторлар және тағы басқа заттар түрі болды. Желілік маркетингпен Ford, Colgate, MasterCard, Canon, Lipton, Coca-Cola, Toyota сынды ірі бизнеспен шұғылданатын компанияларда айналса бастады. Желілік маркетинг компанияларының айналымы капиталы жыл сайын 20-30% өсіп, дистрибьютерлер саны 45 миллион адамға жетті. Америка құрама штаттары халқының 15% желілік маркетингпен айналысады. Әлемнің көптеген елдерінде әзірге бұл сан 5%-ді құрайды. Әлемде 21-ші ғасырдың басында 3000-нан астам желілік маркетинг компаниялар құрылды. MLM өнеркәсібі әлемдегі ең тез дамып келе жатқан экономикалық жүйелердің бірі. Америка миллионерлерінің 20% өз байлықтарына желілік маркетинг арқылы қол жеткізген. Құрлықтың 125 елінде желілік маркетинг өркендеп келеді. Сіздер Білежеріміз бағдарламасын тамашаладыңыздар. Мен оның жүргізушісі Динара. Бізді көріп, дендеріңіз сау болсын.